Баршаға сәлем. Бүгін сіздермен қыс мезгілінде адам ағзасына қандай дәрумендер керектігі жөнінде айтатын боламыз. Қыс мезгілінде күн сәулесінің жетіспеушілігі мен қозғалыстың аздығынан ағзаға түрлі вирустар жұғады. Қыс айында және күз айында адам ағзасына көптеген витаминдер қажет етеді. Витаминдерді арнайы мамандардың тағайындауымен қабылдаған жөн. Бет-алды өзіміз сатып алып іше беруге болмайды. Сондықтан дәрумендерді қабылдар алдында көптеген анализдерді өткізіп, содан соң қабылдағандарыңыз жөн. Біз бүгін сіздерге қыс мезгілінде ағзаға қажетті витаминдер туралы айтатын боламыз. Біз фолий қышқылы жөнінде айтатын боламыз. Фолий қышқылы көбінесе жүкті әйелдерге тағайындалады. Олардың ұрпағы және баланың жақсы өсуіне, дамуына көптеген көмегін тигізеді. Алайда жүкті әйелден бөлек кез келген адам бұл элементті витаминді іше беруге болады. Фолий қышқылы көңіл күйді реттеуге көмектеседі. Әсіресе қыста көңілсіз кезде осы фолий қышқылын ішсеңіздер өте жақсы әсер етеді. Бұл онкология ауруын алдын алуға және жүрек ауруын алдын алуға, қант диабетінің алдын алуға жақсы көмектесетін фолий қышқылы. Бұл көбінесе авокадо және де үрме бұршақ осы тағамдарда көбінесе кездеседі. Жаңғақ, тал жаңғақ, жер жаңғақ деп жатамыз ғой, соларда көбінесе кездеседі. Келесі витаминіміз А витамині. Бұл маңызды дәрумен және антиоксидант қызметін атқарады. Сүйектерді, тістерді, жұмсақ тіндерді сау қалпында сақтайды. Оған қоса дененің табиғи қорғанысын қолдану арқылы сау иммундық жүйені қалыптастырады. А витамині сәбізде, көптеген көкөністерде болады, және де өрік, шпинат, тәтті картоп, осы өнімдерде көптеген А витамині бар. Келесі танысатын витаминіміз бұл Е витамині. Бұл дәрумен қыс мезгілінде теріні және шашты ылғалдандыруға керек. Қыста бас терісі құрғап, шаш түсу көп болады. Осыған орай Е витамині бізге көмекке келеді. Е витаминін басыңыздың терісіне, шашыңызға массаж ретінде жақсаңыздар, өте жақсы жұмсақ нәрлендіріп тұрады. Бұл Е витамині брокколиде және де жер жаңғақта, күнбағыс дәндерінде кездеседі. Келесі С витамин. С витамині иммунитетіміздегі негізгі дәрумендердің бірі. С витамині ол теріні нәрлендіріп, сүйектер мен тістерді сау қалпында ұстайды, жараларды емдейді. С витамині көбінесе цитрусты жемістерде кездеседі. Апельсин, банан, ананас, көптеген цитрусты жемістерде кездеседі. Сондай-ақ қызанақ, қырыққабат өзімізде өсетін, және де аскөк, петрушка деп жатамыз, сол жемістерде. Келесі витаминіміз Д витамині. Бұны біз көбінесе Д витамині күннің сәулесінен аламыз. Жазда қиындық тудырмайды. Қыс мезгілінде күн көзі көрінбегендіктен ағзаға Д витамині жетіспейді. Сондықтан біз Д витамині бар тағамдарды пайдалансақ, ағзаға соның өзі жеткілікті. Ол үшін бізге керекті Д витамині бар тағамдар ол күнделікті жейтін сары май. Сары май өте пайдалы, Д витаминге бай. Және де күнде таңертең ысытылған сүт ішсеңіздер, міне ең таптырмас Д витамині осы сүтте. Күнделікті ішіп жүрсеңіздер, аурудың алдын алады. Сүт барлық үйде табылады. Және де келесі өніміміз ол жұмыртқа. Жұмыртқада Д витаминге бай. Қуырып және де қайнатып жесеңіздер, әсіресе қайнатып жесеңіздер жақсы. Содан соң келесі ол балық. Балықты әркім әрқалай қуырады. Кейбіреулер осы ұнға салып қуырады, кейбіреулер және де бұқтырып пісірсеңіздер де болады. Келесі өніміміз бұл құзғұйрық. Құзғұйрықта Д витаминге бай өнім.
витаминдерди өз беттериңизмен колдонбаңыздар. Арнайы мамандарга каралып, содан соң кабылдагандарыңыз жөн. Ауырмаңыздар.